Сәлем барлықтарыңызға. 1 ақпан бізде экзамен болды. Резидентураның алғаш рет аллергология, иммунология мамандығы бойынша оқимын резидентурада. Осылай біз клиникаға кіреміз. Ары қарай бізде, яғни осындай проход бар. Бұл проходтан біз, яғни материнство и детстводан РДЦ-ға қарай өтеміз поликлиникаға. Менде қазір поликлиникада ротация болып жатыр. Ол жерде мен процедурный кабинетте кожная проба, басқаларын жасаймын. Күтіп отырмыз. Қазір экзаменге кіреміз. Ал бұл мен дайындалып жатқан түрім. Әртүрлі сұрақтар бар, яғни бізде неотложное состояние, анафилактический шок, және отек квинки, стеноз гортани, астматический статус деген сияқты басқа да сұрақтарға жауап береміз. Мынау бізде процедурный кабинеттегі көрініс, яғни осындай процедурный кабинетте аллергендер барлығымен жұмыс жасаймыз. Ал біз экзаменге дейін осылай заведующийдің кабинетінде лекция тыңдадық. Ары қарай біз сағат 10-да бізде экзамен басталып кетті. Одан кейін, яғни бізде осылай лекция қайтадан. Бұл күні бізде қазір аккредитацияға дайындалу болып жатқандықтан первичный иммунодефицит, крапивница бойынша лекциялар тыңдаймыз. Және мынау мен, яғни кожная пробаның барлығын жасап болғаннан кейін маған жасады, яғни группаластарым. Осылай менде аллергиям жоқ екені анықталды. Біздегі полын, тағы да басқа аллергендерге менде аллергия жоқ екен. Ары қарай бізде лекция жалғасты. Одан кейін бізде түскі ас болды. Ал біздің арамызда перизат экзамен тапсырмаған, ол күтіп отырды. Ары қарай ол өзінің экзамен тапсырған кезде мен өзімнің автобусымды күтіп үйге қарай қайттым. Және үйге қайтқан соң, яғни жеке дамуға арналған кітабымды оқып, ары қарай ұйқыға кетемін. Бүгінгі влог ұнады деген үміттемін. Парақшаға жазылуды ұмытпаңыздар.